иманның тіректерінің алтыншысы бұл тағдырға иман келтіру аллаһтың тағдырына деген иманның төрт мәртебесі төрт дәрежесі бар оны ғалымдар тағдырға деген иманның төрт мәртебесі деп атаған олар әл әй яғни білім екіншісі жазу әл китабы, үшіншісі ол қалау аллаһтың қалауы әл мәшия төртіншісі әл халқ яғни жарату сонымен білім жазу қалау жарату деген төрт мәртебе оны ақын білім қамқоршымыздың раббымыздың жазуы оның қалауы және жаратуы және оны жоқтан бар етуі деп айтқанындай білім дегеніміз ол аллах барлық нәрсені білетініне иман келтіруіміз яғни Аллахтың білімінен еш нәрсе жасырын болуы мүмкін емес алла тағала барлық нәрсені біледі тіпті жоқ нәрсені де егер ол болғанда қандай болатынын біледі екіншісі Аллах қаламға ол бүкіл болмыстағы бар нәрсенің тағдырын жазуды бұйырды қиямет күніне дейін қандай нәрселер қандай заттар болса соның барлығы Аллықтың тағдырымен қаламмен жазылған яғни қиямет күніне дейін болатын барлық нәрсе жазулы ал үшіншісі бұл қалау әл мәшия мысалы арамыздағы біреу осы жерде отырғандардың сабақтан кейін мен қонақ үйге барамын баруды қалаймын деді егер аллах қаласа ол сол жерге барады аллах қаламаса ол ол жерге баруы мүмкін емес. Әлемдердің раббысы аллаһ қаламайынша сендер қаламайсыңдар ал төртіншісі жарату әл әла пенде жаратылған тура сол сияқты оның істеген амалдары да жаратылған. Аллах сендерді де сендер істеген нәрселеріңді де жаратты аллах барлық нәрсені жаратты міне осы төрт мәртебе тағдырдың төрт мәртебесі біз не істеуіміз керек біз міндетті түрде осы төрт мәртебеге иман келтіруіміз керек біз міндетті түрде Аллах туралы ойымызды дұрыс етуіміз керек жақсы ойлауымыз керек яғни сен аллах тағала мені бақыттылардың қатарынан жәннаттың тұрғындарынан болуымды қалады мені сол үшін таңдады деп жақсы ойлауым керек аса жоғары аллахтан бізді және сендерді солардың қатарынан етуін сұраймыз Әр мумин болған күйде аллахқа иман келтірген болған күйде амал етуіміз керек осыған сәйкес және жоғарыға қарай ұмтылуымыз керек аллахқа дұға етуіміз керек амал етуіміз керек және Аллах туралы ойымызды жақсы етуіміз керек және бақытсыздардың аллахқа мойынсұнбайтындардың жолынан аулақ болуымыз керек және Аллахтан, осы жолдан жаман жолдан бақытсыздардың жолынан бізді сақтауын сұрауымыз керек дұға етуіміз керек Аллах туралы жақсы ойда болып білім мен білімге сәйкес амалдың дұға етудің және Аллах туралы жақсы ойда болудың арасын біріктіруіміз керек және осы арқылы біз жазмыш пен тағдырдың арасын біріктіреміз бірақ кейбір адамдар Аллахтан бізді ондайлардан етпеуін сұраймыз мысалы арақ шарап ішеді әрі сен одан не үшін сен арақ шарап ішесің деп сұрасаң ол Аллах қаласа мен арақ шарап ішпейтін едім дейді ондай адамға қатысты шариғатта не істеледі дүре соғылады тіпті ол есінен танғанша дүре соғылады сосын ол есіне қайтадан келгеннен кейін маған неге дүре соқтыңдар десе Аллахтың тағдыры мен саған дүре соқтық деп айтылады яғни аллах қаламағанда біз сені ұрмайтын едік дейміз егер соған қанағаттанса онда жібереміз тастаймыз егер қанағаттан қанағаттанбаса немесе оның қалтасындағы әлде бір нәрсені ал кез келген ақшаны мысалы сөйтті де сөйт оны жыртып таста е неге ақшамды жыртып жатсың десе аллах қаламаса ақшаңды жыртпайтын едім аллах қалады жырттым деп айт әрі ол оған раз болмаса жамандыққа раз болмаса біз оған айтамыз не үшін сен яғни аллахтың сенің арақ ішкеніңе аллаһтың тағдырымен арақ ішті, іштім дейсің да ал өзіңе бір жамандық тиіс, тиіп жатса зиян тиіп жатса ол да аллаһтың тағдырымен деп қабылдамайсың демек адам міндетті түрде аллаһ туралы жақсы ойда болып бақытты адамдардың жәннатқа баратын адамдардың амалын істеу керек және бақытсыздардың амалынан аулақ болу керек бақытсыздардың амалын тастау керек аса жоғары раббымыздан бізге есендік пен сәлеметтік беруін сұраймыз ал Аллах бұл туралы жақсырақ біледі